павлодар облысында аула манаты жоба саясында 300 кейісті бастама жүзеге аспақ бұл мақсатқа 1,5 миллиард теңге бөрінді облыс әкімі жауапты басқарма өкілдерімен ауыл аманаты жобасын талқылады мақсат халықтың табысын арттыру ауыл шаруашылығы таварларын өндірушілерді жан жақты қолдау ауыл тұрғындарын аграрлық бизнеске барынша тарту азық түлік қауіпсіздігіне және азаматтардың өмір сүру сапасын жақсартуға байланысты мәселелерді шешуға қажет жоба қатысушыларына екі жарым төмендетілген сияқы мөлшерлемесі бойынша шағын несие беру көзделіп отыр сомасы сегіз бүтін оннан алты миллион теңгеге дейін асайын байханов өзекті бизнес жобаларының тізбесін және жеңілдікті кредиттер алу тетіктерін пысықтауды сондай ақ облыс аудандарының тұрғындарымен қажетті түсіндіру жұмыстарын жүргізуді тапсырды